Qoğamda, qoğamda. Jaqsılıqqa çağıru, jamanlıqtan qaytaru, jaqsı jumıstar atqaru, dinni damıtu, dinnin damuına üles qosu, vağız nasihatti küşeytu, sabaq beru, degen sıyaqtı närselerdi biz toxtatatın bolsaq, bul awılda da sol iblisning artınan tozaqqa ketip qalan adamların sanı köp emese neğmeydi, azaymaydı. Oğan bir dalil. Osa bir yılın içinde osa ağılda kança adam dünyanın ötü? Osa bir yılın içinde osa ağılda kança adam dünyanın ötü? Biraz adam dünyanın ötü o. Tak jaksa, sol biraz adamın kança o son o demine bargan kezde tösegünde jatıp La ilahe illallah Muhammedur Rasulullah deyip dünyanın ötü. Biz tanıtın tuğuskandarımız, biz tanıtın bağırlarımız, bu kafirler emes, Müslüman bağırlarımız, biz tanıtın Müslüman deyip oylap jürgen Müslüman bağırlarımızın kançası ömürünün sonuna bargan kezde La ilahe illallah Muhammedur Rasulullah deyip kelimeni aytıp, dəretin alıp, jaksılap, balaşağasına nasihatın jasap, balaşağasına ösiyetin aytıp, dünyanın ötü bu ömürde. Köp ba, az ba? 10 adam ötüdün bolsa, 10 adam ötüdün bolsa, sonun içinde kança o bar? 8'i bar mı? 7'si bar mı? 5'si bar mı hatta bu? 4'ü bar mı? 3'ü var mı? 10'dan 3'ü var mı? Gördünüz mü? Allah Subhanahu ve Teala Kur'an'da innemel mu'minuna ihva deydi. Mu'minler birbirine ne de? Bağır, ağa ini deydi. Al ol ağa ini ol bağır, ol ağa ini ol bağır. Özünün bağırının bir tozaqqa qaray ketip bara jatqan kezde qarap turmaydı. Jaqsılıqqa çağıru, jamanlıqtan qaytaru degen nerse bul eñ birinşi walillahi adamdardı sol hatiyap tim bolmaganda la ilahe illallah Muhammedur Rasulullah degen kalimaga çağırumen bastaladı. Paygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin özü osı kalimanı aytuda qancha yıllar boyu ne istegen, qancha yıllar boyu jumıs degen, qancha qiyinçılıqtardı görgen. Tağı da bir aytqım kelgen dünya, subhanallah. Qoğamda buzğınçılıqtardın payda boluwa, ұрлықтың пайда болуы, зорлық-зомбылықтың пайда болуы, зынаның пайда болуы, қатыгездіктің пайда болуы, ашкөздіктің пайда болуы, біреудің хаққысын жеудің пайда болуы. Бұның қазақ бабамыз бірақ сөзбен жеткізіп қоя салған. Құдайдан қорқпағаннан қорқ дейді. Үйткені Құдайдан қорқпаған адам кез келген нәрсені істей алады, кез келген нәрсені жасай алады. Ал бұның барлығы тоқтау үшін не істелу керек? Бұның бәрі тоқталу үшін сол момын мұсылмандар өз арасында Осы нәрселердің дұрыс емес екендігін дәріптейтін, айтатын жұмыстар не қылу керек? Жұмыстар алып беру керек болады. А ол немен болады? Ол осы үгіт насихатпен болады. Жақсылыққа шақырып, жамағаттан қайтарумен болады. Қоғамда момын мұсылмандардың ішінде жалпы екі топ адамдар бар. Бір топ адамдар бар, өзі жәннатқа барады. Бір топ адамдар бар, өзімен бірге бірнеше адамдарды не қылады? Жәннатқа алып кетеді. Өзіңіз жәннатқа ғана барыңыз келсе, иншалла намазыңызды оқыңыз, оразаңызды ұстаңыз, зекетіңізді беріңіз, харамнан қайтып халалмен өмір сүріңіз, иншалла жәннатқа түсесіз. Жәннатқа түсу үшін соның жеткілікті. Бірақ момын мұсылман олай ойламайды. Момын мұсылман менің жан-жағымдағылар да жәннатқа барсын деп қалайды. Мен осы тақырыпқа мынау имам керемет бір хадис келтірді деді. Мысалы, Анас ибн Малик радийаллаһу анхудан келген хадис: "Ла юмину ахадукум хатта юхиббу ли ахихим ма юхиббу ли нафсихи" деген хадис келтіреді. Сендер, "Ла юмину ахадукум" сендер ешқашан бір толық, шынайы, толық, мукаммал момын мұсылман, толық момын мұсылман бола алмайсыңдар қашанға дейін өздеріңе жақсы көрген нәрсені бауырларыңа жақсы көрмейінше. Бұл хадис көп тақырыптарға сай келеді. Садақа беру тақырыбына сай келеді, намаз оқу тақырыбына сай келеді, зекет беру тақырыбына сай келеді. Көп деген тақырыпқа сай келеді. Бірақ имам бұл хадисті ішінде ешқандай насихатқа байланысты сөз жоқ болса да, осы жерге алып келуі, ол кісінің өте үлкен кең ойлағандығын білдіреді. Ол не? Өйткені момын мұсылман өзі жәннатқа баруды қалай ма? Оның ең бірінші қалауы керек болған бауырына ол жәннат болу керек. Өйткені бұл өмірдегі ақшадан, дүниеден, атақтан, абыройдан, тамақтан, киім-кешектен де ең әзіз болған, ең сүйікті болған, ең қатты жақсы көретін нәрсеміз ол не? Ол жәннат. Сол үшін момын мұсылман өзінің бауыры бір жаман жаққа қарай кетіп жатқандығын көрсе, бұзықшылыққа қарай кетіп жатқанын көрсе, оған не істеп отырмау керек? Оған қашан қарап отырмау керек? Пайғамбарымыз сұлсан басқа хадистерінің мұсылман бауыры оған зұлымдық қылмайды, мал жанына қол сұқпайды,
Және ол бір қиыншылыққа қарай бет бұратын болса, қарап отырмайды. Ол бір Алланың қаһарына қарай кетіп баратқан болса, оған қарап отырмайды деген секілді нелер бар? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям хадистері бар. Бірде біз мешіт соғып жатқан кезімізде адамдарда мынандай бір сөз шықты, "Я, неге сендер мешіт соға бересіңдер, мешіт соға бересіңдер" деген сияқты сөздер шығады. Субханалла, біз тағы да айтамыз. Бұл өмірде дін жалғасады. Бұл өмірде мешіттер соғылады. Бұл өмірде азандар айтылады. Бұл өмірде вағыз насихаттар жасайтын адамдар иншалла шығады, тоқтамайды. Қиямет қайымға жақындаған уақытта тоқтауы мүмкін, бірақ оған дейін не қылмайды? Оған дейін тоқтамайды. Бірақ мен мұсылман ретінде Пайғамбар Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллямның үмметі ретінде күнтум хойра умматин ухрижат лин-наси деген аяттың ішінде болған болуым ретінде мен осы діннің көркеюіне, осы діннің жайылуына, осы діннің бір адамдардың арасында дамуына мен не үлес қосып жатырмын? Менің пайғамбарым кім? Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллям. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямды жақсы көру, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның арманындай армандау, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның жұмыстарын жасауға қарай ұмтылу деген тарапынан мен осы салада не жұмыс істеп жатырмын? Әрбір момын мұсылман осылай қарастыру керек. И осыған байланысты не қылу керек? Ол жұмыс істеу керек болады. Ал пайғамбарлардың барлығы субханалла жаңағыдай Мұхаммедия үмметіне қызыға қарауы, тамсана қарауының да бір артықшылықтарының бірі осы. Біз қашан жақсылыққа шарлап, жамандықтан қайтару жұмысымен орындаймыз, жақсылыққа шарлау, жамандықтан қайтару жұмысын атқарамыз, соны істеп барамыз, сонда ғана Құрандағы мақталынған үмметке қосыламыз. Ал ол жұмысты тастап қоямыз, оның артынан зияндар пайда болмаса, пайдалар пайда болмайды. Бұл жұмысты тастап қоюдың артында зияндар пайда болмаса, пайдалар не болмайды? Пайдалар пайда болмайды. Және де сонымен бірге пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның сахабаларынан Жарир ибн Абдулла радиаллаху анху айтады: "Біз пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға байъана аля расулу саллаллаху алейхи ва саллям аля иқами салати, біз уақ намаз толық орындауға, ва итаи закати, және зекеттерді, зекеттерімізді беруге, ва нусхи ли кулли муслимин, және әрбір момын мұсылманға үгіт насихат жасауға не бергеміз дейді? Байъат бергеміз дейді. Байат беру деген нәрсе ол не? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға келіп, қолын беріп, "Я Расулалла, мен өмірімнің соңына шейін, соңғы дем шыққанға дейін Аллах тағала маған өмір берсе, Аллах тағала маған мені денемді қимылдатқызып, тірі қылдырып тұратын болса, мен намазды өмірімнің соңына шейін қандай жағдай болмасын не істемеймін? Мен тастамаймын. Бай болатын болсам қандай жағдай болмасын мен не істеп отырамын? Қанша теңге болса да, қандай жағдай болса да не қылам? Мен зекетімді мен беріп өтем." Сосын не келді? "Ва нусхи, мен өмірімнің соңына шейін, шамам жеткеніне шейін, өмірімнің соңында жер бетінде жүрген жерімнің бәрінде мен не істеймін? Аллах тағалаға және оның пайғамбарына және оның кітабына және оның дініне және момын мұсылмандардың пайдасына мен насихат жасаймын." Бұл байат беру. Сахабалардың пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға байаттарының көрінісі. Және олар сол байатты берді, өмірінің соңдарына шейін не қылды? Сол нәрсемен өліп кетті. Өмірінің соңына шейін сол нәрсемен өліп кетті. Тіпті осы нәрсе, осы сол берген сөздеріне тұруының нәтижесінде Аллах тағала тарапынан радиаллаху анхум ва раду анх деген сипатқа ие болды. Радиаллаху анхум, Алла олардан разы болды. Ва раду анх, және ертең қияметте осы өмірде Аллаға итағат қылып, Алланың дінін дамуына жәрдем бергендігі үшін, Аллах тағаланың құлшылығына тұрғандығы үшін, пайғамбарының жолына ілескендігі үшін берілетін сый сияпаттың нәтижесінде олар да Аллахтан не қылады? Аллахтан разы болады иншалла. Алла субхана тағаланың, Аллах тағаланың мақтауына ие болған сахабалар, Аллах тағаланың мақтауына қиямет қайымға шейін келетін әрбір үммет Құранда олар жайында мақталынған аяттарды оқуға себеп болатын нәрселер ол не? Олар Аллах тағалаға және пайғамбарға итағат қылғаннан кейін Аллах тағаланың пайғамбары нені армандаса соны армандады, нені жаман көрсе соны жаман көрді, нені жұмыс қылып жасаса соны жұмыс қылып жасады және өмірінің соңына шейін сонымен не қылды? Өмірінің соңына шейін сонымен өтті. Бұл олардың абыройы. Ал енді қиямет қайымға шейін келетін әрбір мұсылман, мен мұсылманмын дегенімнен кейін Аллахтың құлымын, пайғамбар Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллямның үмметімін, кітабым Құран, пайғамбар Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллям, мен Абу Бәкір менің сахабам, Осман менің сахабам, менің кумирлерімнен Омар, Абдурахман ибн Ауф, Билал, Талха, Хамза радиаллаху анхулар менің өмірімде
жан мен соларга уксагым келетин адам болгум келет. Солар секилде Алланын разылыгына карай аракет жасагым келет. Солар секилде Алладан мен мактау эским келет дейтин болсак, онда солардын жасаган жумуштары мен солардын армандаган армандарын жүзүгө асыруубуз үчүн кичкене, көп эмес, кичкене өмүрлүк тиршилигибиздин бир кичкене убактарыбыз мен жумуштарыбыз соган карай эсебибиз керек биз. Арнауыбыз керек. Ие, албетте, олар секилде өмүрүбүздүн баарын арнауга биздин неми жетпейт. Bizim canımızda şamamız yetmeydi. Ulaştığın kızı, oğuşlu ulaştığın kızı, duğumuz yetmeydi. Bırak sonda da, tüm bulmağanda, ömürümüzde, kışkıntay kışkıntay sattirin, azğantay azğantay sattirin, beni osu dinnin körkeyuine, dinnin şariğattın körkeyuine, aulda osu din şariğattın ulğayuına, mına jaspaldardın meşi gelip sabahtardı oğuına, mına jerde türlü türlü işşaralar uyumdastırılına, at salısuum menin musulmandığımdan, jene menin kuntum hayru ummetin ukhrijat lin-nasi degen ayattın aslında bola aluumdan boladı. A bizler qalay ötkendeg aytqanımızday hristiyandar sekildi, jaña bizdin meşitlerimiz olarning şirkeu sekildi. Meşitler olar şirkeuine baradı, qolşuluğun jasaydı, ketedi. Biz de sonday meşitke kelemiz, Allahu akbar, namazımızdı oqıymız, salamu aleykum, salamu aleykum, asın niyetler bolsun, niyetler aytıp çıkıp ketemiz. Onmen din dammaydı. Қазіргі таңда Алла Субхана Тағала біздің елімізге, біздің жаңдай ұрпақтарымызға өте үлкен мүмкіншілік беріп отыр ағайындар. Өте үлкен мүмкіншіліктер беріп отыр. Өйткені біздің мешіттерімізде қарттарымыздан жастарымыз тола. Қарттарымыздан шыны керек, сөздің ашығы, сөздің шыны мешіттерімізде жастарымыз тола. Алхамдулилла. Кейбір мысалы мен өзім Турцияда болдым, иә, Турцияға барсаңыз, мешіттерге барсаңыз, жастарынан қарттары көп. 100 адам мешітке келетін болса, сол 100 адамның 90-ы үлкен жастағы адамдар болады да, 10 шақсы жас балдар болады. Жас балдар болғанда мынау сияқты балдардың біреу-екеуі, жаңағы 15-16 жастағылардан біреу-екеуі болады. Иә, қиын жағдайлар. Бірақ біздің ел ондай емес қой. Субханалла, Алла Субхана Тағала мүмкіншіліктің бәрін беріп жатыр, мешіттерді ашып жатыр, жаңағыдай адамдардың бәрін мешітке қарай жаңағыдай түрлі-түрлі себептермен жинап беріп жатыр. Бірақ біз сонда да біз осыған жұмыс істемесек, ертең ұрпағымыз не гей болып кеткен кезде, не болмаса бір ұрлықшы, қарлықшы, қарақшы болып кеткен кезде, не болмаса бір алкаш болып кеткен кезде, не болмаса бір зынақар болып кеткен кезде, не болмаса бір жаңағыдай әлемтің артына түсіп бүкіл ақшаның бәрін анау жаңағыдай бір казиноларға апарып тығатын адам болып кеткен кезде жылағанымыздан түк пайда болмайды. Сол үшін де біздер иншалла шамамыз жеткенше міне осы неге осы жұмысқа осы салаға әрекет жасап жұмыс істесек иншалла болашақта өте үлкен неге жетеміз жетістіктерге жетеміз. Жақсы.